Армысыз қымбатты көрермен, эфирде депутат сағаты бағдарламасы. Студияда мен Жанар Чапаева, және хабарымыздың бүгінгі қонағы, қалалық мәслихат депутаты Усенбеков Азамат Есентайұлы. Қош келдіңіз. Естеріңізге сала кетейін, бағдарламамыз тікелей эфирде өтіп жатыр. Сондықтан да бағдарлама барысында бізге 222-333 байланыс телефоны бойынша қоңырау шалып, бүгінгі мейманымызға қояр сауалдарыңызды жолдай аласыз. Қош келдіңіз тағы да. Саламатсыз ба? Азамат Есентайұлы, әдеттегідей алғашқы дәстүрлі сұрағымыз бен сұхбатымызды бастасақ, өзіңіз білуімше құрылысшы екенсіз, жалпы саясатқа араласудағы мақсатыңыз қандай болды, және де бұрын соңды қоғамдық жұмыстарға араласқансыз ба? Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Өзіңізді таныстырып өтейін. Есім Азамат, фамилиям Усенбеков. Осы 7-ші созыв депутаттыққа сайландық. Халық сайланды. Нұр Отан атынан сайлауға түстік. Енді бұл өте керемет программа болды. Праймериз деген социальный лифт деп бұл өте керемет біздегі жастарға сосын жаңағыда енді әйел адамдар болды. Квота ашты о. Сол квота бойынша біздер жастар болып өттік. Енді енді осы жаңа депутаттыққа бәріміз енді кезінде де қоғамдық жұмыстарға араласып жүрдік. Қазір уақытта енді мен мына Невада Семей дейді ғой, антиядролық движение бар, соның төрағасы болып келем. Сосын мына экоцентр Ақтөбе деген бар, экологический. Мына сұрақтар, проблемалар бар. Сол бойынша сұрақтар көтереміз. Соның төрағасымын. Енді мына депутаттыққа келгеніміз енді мына халыққа көмектескіміз келеді. Өзімнің енді энергиямыз дейді ғой, енді сол асып тосып тұрғасын енді кішкене өз үлесімізді қосып, сол үшін сол себеппен мына саяси дадаға түстік. Алғаш рет сайлауға түсіп отырсыз, иә? Жалпы қазіргі таңда қалалық мәслихатта біз білеміз, 4 тұрақты комиссия жұмыс жасап жатыр. Соның ішінде тұрғын үй коммуналдық мәселелер бойынша, индустриалдық даму, инфрақұрылым мәселелер бойынша тұрақты комиссияның мүшесі болып табыласыз. Осы комиссияның жұмысына тоқталсаңыз, жалпы енді нағыз проблемалардың басқасында жүрсіз деуге болады. Өйткені тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мәселелері қазіргі таңда өте өзекті біздің қаламызда. Енді мына дұрыс айтасыз, енді мына қоғамдық мына тұрғын үй коммуналдық мәселелер өте көп. Енді айта берсек, ол бір күндікті уақыт жетпейді. Енді басты сұрақтарды айтатын көрсек, енді ана жылда мына январьдан бастап енді біздер сайландық. Сол кезде жолдар мәселесі болды. Благоустройство, абаттандыру дейміз, абаттандыру, мына футбольный поле, детские площадкалар болды. Мына қардан тазарту болды. Енді осы көктемде бізде қыс кеш кетті ғой. Көктем келіп болмады. Сол кезде де мына кішкене коллапс дейді ғой, болмаған жағдай, енді бірталай қар түсті. Сол сұрақтар бойынша біраз жүрдік, мониторинг еттік, түнігіні жүрдік, сол тазартылсын деп, таңертеңгісін мына акиматпен бірге, әкімшілікпен бірге таңға шейін жүріп, мына жұмысшылар, адамдар, тұрғындар таңертеңгісін еш қиыншылықсыз жұмысқа жаңағыдай жету үшін. Енді тағы айтатын болсақ, одан кейін енді мына қар еріп кеткеннен кейін енді уже сонан кейін жаңағындай асфальт сұрақтары туындады. Сосын мусор мәселесі біраз сұрақтар болды. Енді мусорға тоқтап кетсек, қоқыс мәселесі жалпы бір мезгілдерде шешілгендей болды. Осы әлеуметтік желілерде жарыса жазды, барлығы жаңағы компаниялардың барлығы жұмылдырылды. Байқауымша қазір қайтадан белең алып келе жатқан секілді осы қазіргі кезде. Енді бір уақытта енді екі компания мусор жаңа қоқыс шығарудан бас тартты. Содан кейін мына басқа компанияларға кішкене жаңағы территориялар ашық қалғандықтан үлгермей жатты. Бірақ мына әкімшіліктің біраз жұмыстануымен
Астанадан үлкен компаниялар кірді, жаңа тендерге қатысып. Енді солармен доғырға отырғасын, қазір уақытта біраз сұрақтар жабылды мусор бойынша. Мынау Нур-Сити болды, білсеңіз, мына Старый Шесте, Атарванов дейміз, ГМЗ дейміз. Көп, өте көп сұрақтар түсетін еді, суреттер салып жібереді. Енді біздер, сіз депутатсыз деп, жаңағындай біз енді әлем мына Инстаграмда телефондарымыз жазылып тұрғасын, тауып алып, немен WhatsApp-пен салып жібереді да суретін, көмектесіп жіберіңізші, осы жерде мусор болып жатыр деп. Сол кездерде халық қалаулысы ретінде, депутат ретінде сіздің үлесіңіз қандай болды сол проблемаларды шешуге? Енді каждый звонокқа, каждый мына бүкіл сұрақтар бойынша жүгіретін едік сөзінің ішіне керек. Енді бірінші созыв өзімізді көрсету керек біз. Енді бізде бұндай жерге келгесін енді жаңағында отыра алмаймыз. Бару керекпіз, жүру керекпіз. Ең бастысы сол проблема не үшін пайда болғаны болды. Сол бойынша жаңа әкімшілікпен бірге жұмыстанып, әйтеуір шешім табылды. Қазір уақытта ондай проблема жоқ қалада. Жалпы қоғамдық жұмыстарға жаңа айтып жаттыңыз, сөзіңіз үзіліп кетті бұрын соңды. Қандай қоғамдық жұмыстарға араласып жатырсыз? Жалпы жаңа Невада Семей қозғалысына қатысты айтып жатырсыз. Сол тұрғыда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Енді мына Невада Семей антиядролық енді қозғалыс қой. Биыл 30 жыл. Биыл 30 жыл, сол Қазақстан Республикасына 30 жыл, дәл солай 30 жыл. Енді Олжас Сүлейменовтың движениесі кезінде төраға Ізімғали Көбенов болды. Ол ағамыз осы жылы қайтты, соның орнына мен тағайындалды. Енді сол ағамыздың ізін қуып келе жатырық, жұмыстарын жалғастырып жатырық. Осы жақында Семейде конференция, үлкен конференция болды сол 30 жылдыққа қарсы. Біраз сұрақтар көтерілді. Мына движение бойынша содан кейін Талдықорғанда өтті тағы бір конференция. Енді осы 90 айында 30 жылдыққа қарсы өзіміз Ақтөбеден тағы бір конференция өткізіміз келіп отыр. Бізде Ақтөбеде де біраз жарылыстар болды, облысында Байганин ауданында болды, тағы да басқа Западный Казахстан дейміз, Суяқта болды, Атырауда болды, Ақтауда болды, жалғыз Семейде емес. Сол үшін бұл ортақ мәселе, ортақ сұрақтар. Жалпы экологиялық мәселе біздің облысымызды да айналып өтпейді дейсіз ғой. Енді мына экология бойынша айтатын болсақ, енді мен мына экоцентр Ақтөбе дейді, движение бар. Соның төрағасымын. Сол экоцентр Ақтөбеде біраз жұмыстанып жатырық. Мына экология бойынша қазір мына судың барлығы тартылып қалды, өздеріңіз білесіздер. Сол не себептен тартылды? Мына бізде профессор бар, Жұбанов, Жұбановтан несі. Сосын тағы да басқа адамдар бар, волонтерлар бар. Сол барлығымыз шығамыз, қараймыз. Мына Шалқар ауданы бар. Сояққа үйлесімізді қосып жатырық. Біздің мүшелеріміз қатысып, контроль қалды. Енді айтсақ, экологический енді мына проблемалар өте көп қой қазір уақытта Ақтөбе бойынша. Енді промышленный қала болғасын. Бірақ енді алға жайлап жүріп келе жатырық. Жарайды, осы экология мәселесінен кішкене кішірек мәселелерге өтейік. Яғни белгілі депутаттарға, мәслихаттағы қаламыз бойынша әртүрлі аудандар бекітілген жеке. Сізге нақты қай аудан бекітілді және ол ауданның тұрғындарымен кері байланыс бар ма? Қоғамдық тұрғындарды қабылдау өткізіп тұрасыздар ғой. Жыл басынан бері қанша тұрғындарды қабылдау өткіздіңіз және нәтижелері қандай болды? Енді мен 9-ші аумақ, ол 11-ші мөлтек ауданы, менің өзім учаскім. Осы 11-ші микрорайон дейміз, мен WhatsApp желінде чат аштым. Сол чатта 300-ден астам жетілі бар осы, сол мөлтек ауданы. Бүкіл сұрақтарды оперативно жанағындай жазады,
соны реттеп шешуге оперативно реттеп шешуге тырысамыз. Енді айтып кететін болсақ, жыл басынан бастап ең бірінші үлкен жиналыс болды. 19-ші домның жанынан не салынатын болды, кофейне салады деп үлкен айқай болды. Бұл заңды ма, заңсыз ба деп депутаттар шақырды. Сол әкімшілікпен бірлесе отырып, шығып, сол жиналыс жасадық. Сол тұрғындармен. Содан кейін жаңағы жаңа кофейненің хозяйыны енді айтатта, енді тұрғындар қарсы болса, онда мен ол жерден салмаймын деп сондай бір оң шешім табылды. Оң шешім тапты дейсіз ғой. Тағы да қандай? Енді одан да басқа тағы да мына өзіңіз білесіз, мына 9-ші мектеп бар, соның артында стадион бар. Сол бесхозына қалып қойды деп. Сол бойынша біраз сұраныстар келеді. Енді біз осы жылы өзіміз жаңағы демеушілікпен жаңағы забор бар ғой, соны краскіледік. Тұрғындармен қосыла отырып, бірігіп соны краскілеп, шөбін жылып, енді осы мына күз мезгілінде 71 демесе 75-те тал ектік. Енді амандық болса, көктемде тағы да соны абаттандыруды жалғастырамыз. Жалпы, бұл енді сол ауданның мәселелері ғой. Соның ішінде тұрғындар жеке мәселелермен хабарласа ма сізге? Мүгедек жандар, зейнеткерлер деген сияқты. Енді мұқтаж адамдар, біздер мына Нұр Отан партиясында біздер прием өткіземіз. Біраз жалғыз 11-ші мөлтек аудан емес. Қала, бүкіл қаладан да хабарласады, мұқтаж адамдар келеді. Соларға енді біздер мына заңды түрде көмектесуге қол ұшын тигізіп отырамыз. Оң шешім табу үшін бүкіл күшімізді соған саламыз. Осылай айтып кетсем, мына Өрлеу деген ауданы бар. Сол ауданнан бір тұрғын хабарласты. Су 2 жылдай болды, су келмей жатыр. Нелердің бәрін қазып дайындап қойған, бірақ су жоқ деп. Сол бойынша выездное совещание жасадық. Бір 10 күн ішінде әкімшілікпен бірге, Ақбұлақтың представителерімен бірге сол оң шешімін табылды, су берілді. Біраз енді қуаныш, жаңағы қуаныштың нелер, тілектер айтылды, рахметін айтып жатыр. Енді сол бір Өрлеу ауданына енді уже бір сол жақын болып кеттік. Енді содан кейін жаңа пешенный карьерлер де сол бойынша тағы да сұрақтар болды. Қазат шаң көтереді деп, сол бойынша да жаңа рабочий комиссия организовать еттік. Біраз жаңа дөңгелек үстелдер өткіздік. Енді ол бойынша әлі жұмыс танып жатырық. Енді амандық болса, онда оң шешімі табылар. Әлгінде айтып кеттіңіз ғой, демеушілікпен жаңағы тұрғындармен бірігіп жасадық деп. Жалпы демеушілік жұмыстарға көп атсалысасыз ба? Енді демеушілік, енді бір жағынан қоғамдық адам болғасын, сосын енді депутат болғасын, демеушілік біраз жасаймыз. Ол жаңағы жалғыз мұқтаж адамдарға емес, жаңағындай бір шараларға кіреміз. Сосын жаңағындай бір тұрғын үй мына жетелдер дейміз ғой, бір өзекті бір мәселелер болады. Осы ауданда мынандай бір керек болып тұр, мына жерді ондай жіберу керек, өзің бір жаңа құрылысшы болғасын, қол астында болғасын, сондай демеушілік көрсетеміз. Және жаңа айттыңыз ғой, қандай да бір жобалар деп, ол қандай жобаларға демеушілік? Енді ол спорт болады, бір турнир өткізу керек болады, жаңағындай әншілер келеді, жаңағында бірге біз концерт өткізейік деп едік деп, сондайларға көмектесеміз. Жалпы осы мына тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мәселелері дегенде тағы да бір өзекті мәселе ол жолдар ғой, инфрақұрылым жолдар көп. Осы қазіргі таңда
шешімін таппай тұр, яғни әлі мәселе болып тұрған қандай жолдар бар біздің қаламызда. Және де мына қазір белгілі ақжар жол жабық тұр. Осы жоба бойынша кішкене айтып кетсеңіз тұрғындарға, себебі сол жердің тұрғындары, сол жерде тұрған жаңағы жеке кәсіпкерлер кішкене шығынданып қалып жатыр деген сияқты, шығынға батып қалып жатыр. Сол жердің тұрғындары да кішкене ыңғайсыз жаңағы қоғамдық көлікке міну жөнінен кішкене қиындықтар туындап жатыр да. Енді сол жолдың мәселесі, жалпы жоба қандай уақытқа жоспарланған, қалай шешімін табады, сол туралы да тоқталып кетсеңіз. Енді бұл үлкен жоба, есімді Ақжарды айтатын болсақ, Ақжар, Қырықбір, Қандағаш жолдары бұл үлкен жобалар. Ол бір жылда салынбайды, бір үш жылдық мерзім кетеді, ол құрылысшы ретінде айтам. Сосын барлық сұрақтардың барлығы қаржыға келіп тіреледі. Үлкен ақша бюджеттен бөліну керек. Енді айта кетсек, енді басталды, басталғасын ол обязательно аяқталынады. Ол жерде, мына Ақжарды айтатын болсақ, ол жерде екі мост бар. Оның реконструкциясының өзі біраз жұмыс. Ол енді реконструкцияның расширение ғой енді. Ол қазіргі уақытта қиыншылық болғанмен, бірақ зато ендігі уақытта біткеннен кейін бәрі рахатын көреді ол жолдың. Ұмытылып қалады қазіргі мына қиыншылықтар. Жалпы бұл жобада қандай да бір проблема туындады ма? Өйткені сізден бұрын біздің хабарымызға мейман болып келген өзге депутаттар айтқан болатын, қараша айында қыс түскенше бітуі керек деп. Ол яғни проблема туындап тұр ғой, қандай да бір Ақжар бойынша ма? Ну, Ақжар бойынша биыл ғана басталды, ол биыл бітеді деген ондай информация болған жоқ бізде. Ол бір жағынан айтып тұрмын ғой, жаңағы қаражатта бөлінгенге байланысты. Сосын ол бір жылда істелінбейді ондай жолдар. Құрылысшы ретінде айтып тұрмын сізге. Ол мост салудың өзі бір екі жыл, үш жыл мосттың өзіне кетеді. Сол үшін ол бір жылда салынып бітпейді. Кішкене тұрғындарға сабыр сақтап, шыдамдылық таныту керек дейсіз. Қазір енді ол қазір қиналғанымен зато ертең рахатын көреді. Ол үлкен жол болады, қанша машиналар өтеді, кептелістер дейміз ғой қазір уақытта, қанша уақыт жоғалтамыз. Иә, солай деп айтып жатырсыз ғой, енді соған сенейік. Жалпы осы уақытқа дейін, мысалға былтыр 2020 жылы өзіміз де осы біздің арнамыздың түсірілім тобымен бірге бірталай қаламызда 100-ден астам жолдар жөнделді. Соның барлығының басқасында жүрдік, жолдардың сапасы тексерілді дегенмен, биыл 21 жылы қайтадан жол мәселесі әлеуметтік желіні шулатып жіберді. Сіздің жеке пікіріңіз жалпы енді қазір қалай ойлайсыз, неліктен ондай проблема туындап жатыр? Енді жолдың сапасын тексеріп жатыр, арнайы ол үшін ұлттық компания жұмыс жасап жатыр. Енді мына жаңа жолдардың сапасын айтатын болсақ, енді сөз үшін керек, баяғыдан қарағанда қазір уақытта жоғары деңгейде. Көбісі айтады, бірақ нақты қай көше деп айтқан кезде ешкім нақты айта алмайды. Мысал келтіре алмайды дейсіз. Міне осы жерде, міне осы жерде жаңағындай дұрыс істелінген жоқ деп айта алмайды оны. Енді баяғымен салыстыратын болсақ, біраз көшелер істелінді. Центральный көшелердің өздері қазір уақытта енді жақсы, в хорошем качестве. Сапасы жақсы дейсіз ғой. Иә, сапасы жақсы. Енді мына тәуелсіздікті айтамыз ғой, енді тәуелсіздікті реконструкция жасап үлкейтейін деп жатыр. Мына мәңгілік елді істеп жатыр. Мына батыс жолдарының барлығы істелінді. Қаланың ішіндегі біраз жолдар істелінді. Енді жаңағы айтасыз ғой, жалпы көп деп. Ол жалпы енді әрдайым болады жалпы. Оған дайын болу керек біз. Енді жайлап істелініп жатыр. Бүкіл көшелер, қаланың бүкіл көшелерін сразу істеуге ол, ну, невозможно, фактически оны істеуге келмейді. Енді қазір өзіңіз ойлап қарасаңыз, бүкіл көшелерін бәрін жауып тастап, ремонт істеп жатса, тағы да айқай болады. Жаңа Ақжар екінің өзі бір етін екі жылға бір жабылған кезде қиыншылық болады. Жазда 2018-2019-ларда білесіздер ғой, мына Санкебай батыр жауып тастаған кезде қиналдық, зато қазір уже ұмытып та қалдық ол.
Конечно, көргеніміз де. Түсінікті. Әлеметтік желіде, енді әлеметтік желі туралы айтып жатырмыз ғой, өзіңіз белсендісіз бе? Әлеметтік желідегі оқырмандармен кері байланыс бар ма? Яғни тұрғындар ғой көбіне сізді қарап оқитын, және жекеңізге әлеметтік желі арқылы байланысқа шығып жатқан тұрғындарға сіз жиі жауап бересіз бе? Әлде қарауға уақытыңыз жоқ па? Енді әлеметтік мына жүйелерде мен 24/7 онлайнмын. Сөзім шыны керек. Жаңағындай нақты қандай әлеметтік желілерде айта кетсеңіз? Инстаграм, Фейсбук, WhatsApp нөмірімді де бәрі білет. Бұл Инстаграмда ашық түрде жайланып тұр. Қандай мәселе бойынша хабарласып, сұрағын қоюға да болады. Біраз адамдармен енді мына әлеметтік желі бойынша бірінші сұрақпен, содан кейін уже достасып кеттік. Мына Жомарт ағамыз деймін, мына Ақжар плюс тұрғыны, ол жаңағындай өте активный кісі. Басында кішкене өзін жанайқайын айтқан, жаңағы газ жоқ, свет жоқ деп районымызда деп. Енді жаңадан салынып жатқан район ғой, Ақжар плюс деген. Енді қазір уақытта тоқ мәселесі ояқта шешілді. Суды жазда тұрғындармен бірігіп жаңағы әкімшілік техникамен көмектесті, документтермен көмектесті, расширение берді Ақбұлақ. Сонымен су мәселесі шешілді. Енді мына газге жоба ретінде жоба дайын тұр. Енді мына көктем айында амандық болса басталады. Солай міне тұрғындармен әлеуметтік желінде танысамыз, сөйлесеміз, всегда открыт. Түсінікті. Олай болса, енді сөз соңында өзіңіздің біздің көрермендерімізге айтар ойыңыз болса, мүмкін қандай да бір үндеуіңіз бар шығар халыққа, тұрғындарға. Жаңа айтып жатсыз ғой, әлеуметтік желіде белсендімін деп. Жолдауыңыз, үндеуіңіз болса, айтып өтсеңіз болады. Енді қорытынды айтатын болсам, енді тұрғындарға осылай белсенді бола беріңдер. Жаңа айтамыз, жыламаған балаға сол сұраған сайын енді көңіл бөлінеді. Сұрақтарын бір сұрақ реттелмесе де екінші сұрақ реттелінеді. Енді сол бойынша белсенді болып. Яғни сіздерге көмек қолын сұрап жүгінген тұрғындардың сұрақтары жауапсыз қалмайды дейсіз ғой? Иә, обязательно. Рахмет көп-көп хабарымызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін. Бізге берілген уақыт өкінішке орай осымен тәмам. Студиямыздың қонағы болып, бүгін бізге келген Ақтөбе қаласы мәслихатының депутаты Азамат Усенбеков мырза екенін естеріңізге саламыз. Әр сейсенбі кешінде 19:30-да депутат сағаты бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Көріскенше.